Баршаларыңызға сәлем достар, сіздерге бүгін шубаттың пайдасы туралы айтатын боламын. Егерде видеом сіздерге ұнап жатса, лайк басып, өз ойларыңызды жаза кетіңіздер. Сіздермен бірге болатын пайдалы кеңестер бір арнасы. Шубаттың пайдасы: түйе сүті қант диабеті, бүйрек, асқазан ауруларына пайдалы. Ол адамның иммунитетін көтеріп, ауру бардың кез келген сырқатын емдейді. Ең бастысы, көптеген аурулардың алдын алады. Сондай-ақ Маңғыстау облысындағы түйелер жантақ деп аталатын шөптен қоректенеді. Жалпы әр жерде шөп әртүрлі, десе де олардың барлығының пайдалы екені сөзсіз. Шубат адамның есте сақтау қабілетін жақсартады. Ауыл шаруашылығы ғылымының кандидаты Сыдық Дәулетов түйе сүтінің 100 ауруға ем екенін айтады. Сондай-ақ сусын ретінде адам ағзасында жеңіл қорытылатынын, ерекше қасиеті барына тоқталды. Қазіргі таңда адамдар шубат пен қымыз ішсем жазыламын деп ойлана бастады. Шубат дегеніміз шипалы ем, нәрлі сусын. Халық оның емдік, қоректік қасиетін көптеген ауруларға ем ретінде пайдаланады. Ол қарын сөлінің қорытқыш қасиеті күшейтіп, ішектің қызметін жақсартады. Жалпы қоректік заттарға өте бай. Яғни 1 литр шубат адамның ағзасының дәрумендер мен микроэлементтерге деген тәуелділік қажеттілігін толықтай қамтамасыз етеді, дейді Сыдық Дәулетұлы. Түйе сүті созылмалы өкпе құрты, бауыр мен сары ауру, өт жолдарының қабуын емдеуде таптырмас дәрі. Құрамында А1, В1, Д, Е, С дәрумендері бар. Түйе сүтінің инфаркт пен инсульттің алдын алуда маңыздысы зор. Бұдан өзге қатерлік ісік пен қант диабетіне шипасы мол. Табиғи шубат өнімдері адамның есте сақтау қабілетін жақсартып, ми тамырларының жұмысын ретке келтіреді. Әсіресе нар сүтінің ақуыз мөлшері мен майлылығы қымызға қарағанда жоғары. Ішінде С дәрумені де мол. Калий, темір, кремний, магний, алюминий, күкірт, фосфор, мыс, мырыш, күміс микроэлементтері де жетерлік. Шубат салмақ қосуға көмектеседі. Германияда қымызды Сулейменнің қайынатасы соғыс кезінде қамауда болып, өкпе ауруына шалдыққан қазақтың қымызын ішіп жазылған екен. Содан еліне барған соң бір бие сатып алып, дертінен айығып аман қалған болатын. Бүгінгі тіршілік әртүрлі ақпарат пен тынымсыз еңбектен құралады, ал мұның барлығы жүйке ауруын қоздырады. Мұндай жағдайда қымыз бен шубат адамды тыныштандырады. Кейбір адамдар шубат ішкен соң ұйқысының келетінін айтады. Бұл негізінен жүйке жүйесінің тынышталуымен байланысты, дейді Сыдық Дәулетұлы. Негізінен түйе сүтінің сиыр сүтіне қарағанда дәруменділігі жөнінен 10 есе артық. Мұнымен қатар шубаттың ауыр оталарынан кейін науқасты қалпына келтіруге пайдасы зор. Күні бойы жұмыспен жүретін жастардың осы шубат ішсем салмақ қосатын кездері де көп. Қазіргі таңда қалада қан аздық ауруына шалдығып, көп салмақ жоғалтқан азаматтар жетерлік. Мұның түп төркіні жастардың тынымсыз еңбектенуімен байланысты. Міне осындайда көбісі шубат ішіп, дене бітімін қалпына келтіріп жатады. Түйе мен бие сүтіне жақын халықпыз. Қазақ халық амандығын сұрағанда сөз төркінін мал жанның аман ба деп бастаған. Осыны ұмытып бара жатқан сияқтымыз. Достар, менің пайдалы видеом ұнаған болса, лайк басып, өз ойларыңызды жаза кетіңіздер.